Армысыздар, құрметті отандастар, 29 наурыз 2023 жыл, сағат Астана уақытымен 22:00. Мінекей демалыстар бітті. Мына парламент, жалған парламент жұмысына кірісті. Хабар жетіп жатыр, мына Қошановты 98 адам тағы да парламенттің төрағасы қылып сайлапты. Мына журналистерге бір не болды ғой, ермек кеше ме қашан мына кімдерді аулап жаңадан сайланған депутаттарды соны қызық қылып жатыр, соны жаңағы қашып жүр дейді депутаттар, жауап бергісі келмейді дейді. Руслан Мырза, ассаламу алейкум, бір сұрақ қоюға рұқсат етіңіз. Жоқ, бір сұрақ қоюға рұқсат етіңіз, Руслан Мырза. Жоқ, бір сұрақ қоюға. Мына жігіт анау республика деген жаңадан ашылған жалған парламенттің несі ғой, бала иә, ол өзі де түсінбейді не үшін барғанын, қандай сұраққа қандай жауап береді. Иә, мысалы кезекті тағы да біреуден сұрақ алмақшы болып жатыр. Осы орынға лайықпын деп ойлайсыз ба? Бұл алланың бұйырғаны ғой. Назаров деген жаңадан тағайындалған депутат лайықтысың ба орынға? Алланың бұйырғаны ғой дейді. Иә, бұл кім? Бұл вахабит. Иә, бұл кімнің орнына келді? Бұл келді вахабит Тазабековтың орнына. Бұның айырмашылығы не? Бұл вахабит жері спортсмен. Ерлан Карин бір оқпен екі қоянды атылайын деген ғой, вахабит және спортсмен. Құспан сөйлеп жатыр, басқа сөйлеп жатыр. Енді басты сұрақ қойып жатқан журналистер, қаңтар 22 жыл бойынша тергеу жүргізу жөнінде сұрақты көтересіз ба? Қаңтардың қан төгісін кінәлілерді жауапкершілікке тартатындай әрекет жасайсыз ба деп. Басым көп журналистер осы сұрақтан бастап жатыр. Дұрыс сұрақ. Иә, мен қай болса да бейне айтамын. Мінекей қазір наурыздың 23-і, 2023 жылдың сол былтыр қаңтарда болған оқиға, ең басты маңызды оқиға мына соңғы 30 жыл, иә, 91 жылдан бастап мінекей егемендік алғаннан кейін маңызды сұрақ. Иә, осыны шешу керек. Кінәлілерді, кінәні жаңағы жауапкершілікке тартып соттату керек. Ол білеміз кім екен. Тоқаев жоғарғы түгіл билік. Қараңыздар, иә, мына сұрақтарды қойғаннан балалар қашып жатыр, қашатындар, ал сөйлей алатындар жауап беріп жатыр да. Мысалы кім, Абзал Құсман айтады, жоғары билік кінәлі болса оған жауап бермейді ғой дейді. Иә, мен шындықты айтамын дейді. Өзінше бұл сондай шыншыл болып көрсеткісі келіп тұр. Иә, кім қалай айтады, Қарақат Әбденді айтады. Иә, мысалы кім, Абзал Құспанды айтты, тергеу әлі жүріп жатыр дейді, жүреді дейді әлі. Қарақат Әбденді айтты, тергеу біткен жоқ деп. Иә, мен сіздерге естеріңізге сырын біледі, достар. Былтыр маусым айында, 4-ші маусымда ма, құрылтай өтті. Сонда мен сол құрылтайды жаңағы шығарып сіздердің алдыңызға талқылау жасадым да айттым, назар аударыңдар, мынаған мен акцент жасаймын дедім. Мінекей Асқар Жұмаділдаевтың сөзі, соны шығардым. Мынау қаңтар бойынша тергеу асықпай жүргізуіміз керек, 2-3 жыл тергеу жүргіземіз деп мен айттым. Сонда міне қараңыздар, мына биліктің қаңтар бойынша ұстанымы осы деп. Иә, сөйтіп мінекей бүгінгі күндері жаңадан тағайындалған депутаттар сол нарративті ақпаратты мінекей керек билікке жариялап жатыр. Тергеу біткен жоқ қой дейді, әлі сот болып жатыр ғой дейді. Иә, сөйтіп олар тергеуді қажет болса 5 жыл жүргізеді, созып. Олардың ойлары, жоспарлары 3 жылдан кейін бәрі басылады, ұмытылады. 3 жылдан кейін кім бар, кім бар, кім жоқ, ол сондай тактика. Сондықтан қаңтар бойынша ешкім ештеңені іздемейді. Иә, бұл ондай адамдар емес, бұл депутаттар емес, бұл жаңағы фейк депутаттар. Арасында мысалы халыққа былай беделі шамалы барлар шығарып қояды, сүретіп қояды кейде. Иә, мысалы мынау Қазбек Иса сияқты жылына бір рет шығады, мысалы конституциядан орыс тілін алып тастайтын кез жетті деп. Иә, не болмаса жылына екі рет сөйлейді да болды. Ал
негізінде 98 адам 100% қошаны бір дауысқа шығарады, мәселені соған дауысын береді. Қошанов кім? Қошанов КГБ-нің, ФСБ-нің агенті. Неге? Круг замкнулся дейді. Я. Сен былай кел, мұ жақтан кел, бәрі тірелесің ұлттық қауіпсіздік комитетке. Міне, сөйтіп қараңыздар. Мына сайлау жариялаған алдында 600 адам арыз беріп, 600 адам несін кіргізді, взнос жасады, 1 миллион теңгеден тіркелді, 600 адам компанияны жүргізді, бірақ 19 наурызға дейін жартысын алып тастады, 350 адам қатысты. Сайлауға қатысты. Мен ол жерде сол басында айттым ғой, бұлардың бәрі жалған оппозиция, оппозиция емес. Анау Амантай Қажымен салыстырдым, иә. Дамыған Амантай Қажы деп. Қараңызшы, қызықты. Амантай Қажы да осы жерде болыпты. Мына сайлауда қатысып, сөйтіп мыналардың қасында жүрді. Жаңағы 350 депутат бәрі жалған. Осы коллективті Амантай Қажы. Ешқандай саясаткер емес. Билік бұларды құлындыр сияқты кіргізді. Неке 600 тіркелді, 350 өтті тіркеуден. 29 сайлады. Сол 29-дың 20-сы Аманат партиянкі, ал 9 неке неден шықты дейді, азаматтық қоғам арасынан, міне соларды сынға алып атыр. Мына кімдер биліктің жаңағы клондары. Мына өткен сайлау ол арнайы операция, тағы да қайталайын достар. Бұл жерде бір топ адамдар бар. Мына белсенділер қайсыларынан қазір мына билік спектакльді жалғастырмақшы. Оларда мінекей халықтың парламенті деп жаңағы бір идеологияны ойластырып атыр. Идеологияны деген бір жоба, жоспар. Мына халықтың парламенті деп, халыққа жаңағы сүйкімді адамдар деп көрсетіп, және олар қарсы шығады мынау жалғыз мандатты өткен адамдарға қарсы, солармен бірге тарсыққандардың. Бұл сондай спектакль. Бұл спектакльге қазір мінекей Тайжан кірісіп атыр. Тайжан өзінің каналын дамытып атыр, сұхбат алып бір-бірімен, кешегі өзінің бір нелері, оппоненттері дым болмаған сияқты қазір одақтас болып кетті де, спектакль жалғастырып, сөйтіп олардың қазір мақсаты биліктің тапсырмасы бойынша жаңа идеологияны құрастыру, мінекей халықтық парламенттің, мінекей мүшелерде. Бұл жерде тағы да қосылатын адамдар бар. Мұрат Адам деген қосылады, кім бар? Тоғжан Қожалы деген неке осы адамдар спектакльді жалғастырады. Бұл жерде маңызды енді осы адамдар спектакльдің бас рөлдерін, мына фотоға түскендер, бұларға тағы да айтам қоса береді. Бұл жерде айта кететінім бар, кім биліктің соңғы жобасы Динара Гюбаеваның сөзі мынау. Те выборы, где проиграть достойнее, чем победить дейді. Мысалы, онда қандай қажеті бар еді бұл сайлауға қатысуға, егер осылай сөйлесен, мысалы. Сөздері неге сәйкес емес те, өзінің жаңағы логикаға. Басында айтты ғой, бұл ешқандай сайлау емес, спектакль деп. Ал бұлардың жоспары болды ұтуға емес, бұлардың жоспары болды халықты мына жалған сайлауға шақыруға. Сөйтіп бұлар идеологияны құрастырып атыр. Идеология деген мінекей, оқып алсаңыз болады, идеологияны халықты алдап солап, халықтың парламенті, халықтың мінекей адамдары, қайсылары билікке кіру керек деген мына адамдар. Осылай алдап сулайды. Бұл жерде достар, тағы да қайталайын, бұл ешқандай сайлау емес, арнайы операция, спектакль. Бұл жерде басты рөл кімде? Тоқаевта емес, Каринде емес, басты рөл ФСБ-де. ФСБ. Енді былай қарасаң, бізге қатысы қандай бар ФСБ, бізге қандай қатысы бар Кремль деп біреулер сөйлеуі мүмкін. Нақты қатысы бар. Достар, мен қазір біздегі қай болса да саяси әрекет, бірінші рет көрсеттім ғой, мысалы 4 жылдың ішінде 6 сайлау болды. Ол бәрі арнайы операция. Ол арнайы операцияны өткізіп жатқан сол баяғы ФСБ-ның жігіттері. Мен сіздерге қазір ұсынамын бір лекцияны кішкентай тыңдауға. Қайсына лектор КГБ ФСБ-ның жаңағы офицерлеріне оқып жатыр, қалай халық басқарылу керек деп. Сіз мұқият тыңдасаңыздар,
түсінесіздер, мынау біздегі ахуал қалай байланысты екен бұған. Қазір мен қоям лекторды, Ефимов деген бір лектор, кезінде Ленинградтың жаңағы Горком партияның секретарі болған, бірақ кейін осы ғылымға кіріп кетті, сабақ береді. Мынау ФСБ, жаңағы Академия ФСБ-ға, МВД-ға сондай қалай халықты бағу керек деген сондай мағынамен сабақ береді. Тыңдаңыздар, қалай үйретіп отыр бұлар, қандай технологияларды қолдайды бұлар. Управление идет всегда по любым проблемам в одной и той же алгоритмике. Есть некая истина, которую знают только посвященные. И есть некая ложь. Для того, чтобы народ или толпа не вышла на эту как бы дилемму, это или это, вот эта ложь разбивается всегда на две лжи. Ложь номер один и ложь номер два. И, соответственно, вот сюда помещается народ. Я вынужден хоть немного повториться. Я на предыдущих лекциях в вашем управлении давал эту информацию. Она на кассетах есть. У вас есть две кассеты с моими выступлениями. Но вынужден повториться для целостности изложения. Так вот, народ вот здесь. А, значит, посвященная элита, 3000 лет назад узурпировавшая систему управления, она находится вот здесь. Все, что я говорю, не имеет ровным счетом никакого отношения к теории мировых заговоров, там, так сказать, каких-то мировых правительств. Вот это все придумано тоже, чтобы те люди, которые начинают понимать нечто, чтобы их вплести в другую обманку, в другую ложь, но не для того, чтобы дать истину. Мы говорим, управление осуществляется не с помощью мировых правительств, заговоров, а на уровне бесструктурного управления. То есть помимо структурного управления, есть еще бесструктурное управление. Так вот, надгосударственное управление по системе концептуальной власти работает как бесструктурное, имеет вот эти шесть управленческих приоритетов. Мінекей, ну, үйретіп атыр. Ақиқат болады дейді, біздің жағдайда ақиқат билік, мына структуралық билік дейміз, жаңағы структураны жаңағы билік, мысалы, парламент заң шығаратын, үкімет дейді, сот жүйесі жоқ, оның үстінде тұр жаңағы нелер, адамдар. Олар концептуалды билік дейді, неке концептуалды деген соларды басқарады. Ал нақты ақиқат, біз түсінеміз, билік мына азаматтардың қолында, неке. Концептуалды билік, неке, осылардың қолында. Тоқаев ештеңені шешпейді, достар. Мынау парламент, бұлар бәрі қойылым, спектакль, жаңағы вахабиттер, спортсмендер, ақындар. Бұлар ешқандай заңды шығармайды, өздері нетпейді, заңды жазбайды. Администрация президентінің келет заңнама, соны қоршанып жинейді, 100% дауысын береді мына клоундар. Бір қызықты қараңыздар. Мынау мысалы мен сайлау науқанында мынау сынға салдым ғой, Ермұхамет Ерсіпаевті деп. Мен ол кісіні жоғары бағалаймын, ең жоғары интеллектуалды адамдардың бірі мынау командасында Тоқаев және Путиннің, мінекей сол Ермұхамет Ерсіпаев. Ермұхамет Ерсіпаев, Ерлан Карин, Марат Тажин, бұлар идеологтар, нақты ФСБ-ға жұмыс жасайды. Владислав Сурковтың командасы, Дархан Қалетаев, Киевте отыр, Киевтің жаңағы басшылықтарын алдап сұлап, қараңыз, сондай әрекет жасап жатыр, мінекей. Бұлар легенда жасап алған өздеріне бәріне, ол бөлек әңгіме жарайды, бұл жерде созбай ақ қояйын. Мінекей, сөйтіп, билік толық ФСБ-ның қолында. Бұл ақиқат. Енді жаңа лектор айтады ғой, халық ақиқатқа шықпас үшін бір өтірік керек дейді. Жалған ақпарат. Мінекей, жалған ақпарат мынау парламент сайлады. Сол парламентте бір клоундар бар. Ал енді халық тағы да дилемма жасамасын деп, мінекей, мен жағында ақиқат, мен жағында жалған, зимесін деп алады да, жалған ақпаратты, мінекей, жалғанды екеуі қылады. Сөйтіп халықты екі ортасына салады, қалай салады? Бүкіл бұқаралық ақпарат құралдары бұлардың қолында. Мінекей, сөйтіп жалған бірінші ложь номер один деген жаңа айтып тұрған ол парламент соның ішіндегі. Ал кезекті жалған екінші мынау саясаткерлер ложь номер два дегендігін, ол мына артистер. Мінекей, бұл артистер. Бұлар КГБ-ның агенттері бар шетінен. Мынау партия арқылы өткен Абзал Құспан. Мыналар өтпегендер, бұлар халықтың парламент дейді, Тайжан, Шораев, Қожалы. Естеріңізге сала кетейін тағы да, мен мынау сайлаудың алдында болжам жасадым. Бұл парламентке өтеді дедім. Нартай Арлыбайұлы
Мақсат Толықбай, Абзал Құспан. Я, мен айттым, өтпейді дедім. Арман Шораев өтпейді дедім. Тайжан өтпейді дедім. Қожалы өтпейді дедім. Динара Егібаев өтпейді дедім. Не себепті? Себебі бұлар мына сұм жүйеге пайдалы, мына азаматтық қоғамда осындай спектакль жасауға. Сөйтіп жаңағы айтып тұрған Шораев, Тайжан, Динара Егібаева, мына азаматтар, азаматшылар бұларға қосылады. Мұрат Адам, міне мына жерде кім жоқ тағы да Қожалы. Иә, бұлар сол жалған не оппозицияның рөлін ойнайды, неки ложь номер 2 деп. Бұлардың оппоненттері болады, но парламент. Ол да жалған, ложь номер 1. Сөйтіп қазір мынау бұқаралық ақпарат құралдары бұлардың бір-бірін қырыстырып, бұлар сынайды, бұлар қазір не жасап жатыр жаңағы, сұхбат беріп, ақпарат таратып жатыр. Біз қадалаймыз дейді. Иә. Біз қадалаймыз мынау өткен жаңағы Стамбеков бар, басқасы бар, Бапи, иә. Бұлардың жұмыстарын бір жылдың ішінде уәделерін орындап жатыр ма? Орындамаса, онда жұмыстан шығу керек дейді. Заң оған мүмкіншілік береді дейді. Если в течение года ничего выполнено не будет, я приму всю активную работу к тому, чтобы завтра просто агитировать наш народ к тому, чтобы завтра отозвать этот мандат у этого кандидата. По закону кандидат избран народом, не партиями, да, а народом. Да. И поэтому он должен отрабатывать ту программу, которую он обещал народу. У нас есть в последней поправке внедрена возможность отзыва депутата и проведения перевыборов в отдельном вот, одномандатном округе. Это для депутатов маслихата и для депутатов мажлиса такая возможность есть. Да. Поэтому то, что говорит Марат, это все абсолютно законно и можно сделать. Бұл заңды бұлар әдістеді. Бұл стол 9 адам жаңағы мыналардың арасынан шыққан, иә? Мына жалғыз мандатты участкімен, иә, осылардың. Сол бұлардың осылармен және 9 адаммен арасында тартыс болады. Сөйтіп жаңағы жалған ақпарат бір, екінші жалған ақпаратпен екі бірімен қырысқан болады да. Оны бүкіл бұқаралық ақпарат құралдары жариялап тұрады, көрсетіп тұрады, ал мына ақиқатты, ақиқат билік міне осылардың қолында жасыруға тырысады. Міне мәселе неде жатыр, достарым. Осыны түсінуіміз керек. Иә, концептуалды билік дегенде мен бөлек лекция оқып беремін. Иә, жақында мысалы қашан бұл жақында, иә, бір екі ай бұрын ба, Мұхтар Әблязов айтатын, Ержан деген қызық дейді, оған бүкіл жерде жаңағы ФСБ-ні елестете береді дейді. Қызық Ержан емес, қызық Мұхтар. Себебі ол көріп тұрған жоқ. Нақты сол Францияның өзінде оған өмір бермей жатқан ФСБ, мынау КГБ. Мінекей. Ал Қазақстанда толық 100% бүкіл жерде билік ФСБ-ның қолында. Мінекей 22 мың қоғамдық ұйымдар бар, осылармен басқарылады толық. Мынау саясаткер Смақтар, бұлардың жаңағы 4 жылдың ішінде 6 не өткізді, 3 президенттік сайлау, 2 парламенттік сайлау, референдум толық мыналардың сценарий бойынша өтіп жатыр. Ал енді жаңағы мынау Ефимов айтқан сценарий бойынша мінекей мына үйретіп жатқандай, осылай ақиқатты жасыру үшін мінекей жалған ақпарат бір, парламент деген билік ложь номер 1 жалған ақпарат, және екіншісі мінекей мына клоундан қояды да бір бірімен тартысып қояды, сөйтіп аңғау қазақ соларға назар аударып не болып жатқан, ақиқат қайда екен меңгермейді. Иә, енді құрметті достар, мына каналда қарайтын адамдар мінекей оның бәрін түсінуге тиісті. Мен де өтініш, бұл ақпаратты таратыңдар. Біз қалай болса да бұлардың құйтырқы саясатын, жаңағы қалай жасайтын схемаларын, тәсілдерін анықтап, иә, егжей тегжейін түсініп, тамырларын қазып білмесек, ақиқатты біз бұлармен күресе алмаймыз. Біреулер не түсір, біз Тоқаевпен бүйтеміз, сөйтеміз. Тоқаев нөл, иә, роль ойнамайды. Тоқаевтың орнына қазір қоя дайын отыр мінекей Тасмағамбетов, одан кейін дайын тұр Сағынтаев, бәрі де КГБ-ның агенттері, иә, қайсының керек болса қоя салады да ұра береді. Ұрады кім? Мыналар мінекей билік осында. Осы жаңағы технологиялар КГБ-ның, олар бұрыннан солай адамдарды алдап сулап басқарып келеді, иә. Ал аңқау қазақ үйреніп қалған осындай жалған нелерге сеніп, мынандай клоундардың жаңағы айтып жатырмын ғой, бұлар ешқандай депутат емес, мына жігіт болсын, иә, өзінше жымиып күліп жатыр. Руслан мырза, бір сұрақ қойып рұқсат етіңіз. Жоқ, бір сұрақ қойып рұқсат етіңіз, Руслан мырза. Жоқ, бір сұрақ қойған.
Бұл блогерлер, жас балалар, оларды хайповать етіп кіргізіп қойды да, отырады жаңағы. Олардың жұмыстары атаға айтам. Ештеңе меңгермейді, қошанып жүнейді да, заңнама келді, дауыс береміз дейді. Болды. Мынау клоунда вахабит спорт дейді, айырмашылық жоқ. Қараңыздар, мінекей мынандай клоундар отырады, Қазбек есесі сияқты, соған қазақ мәз болады, мынандай бір сөз айтады да, ал бұл сөз айтты, ал бұл сөзді жаңағы жоба қылып, бұл үшін күресіп, бұл терлемей, бір секундта күреспейді. Соғыспайды ешкіммен. Жай ырым жасайды да, орыс тілі алынсын дейді. Болды. Оны бұқаралық ақпарат құралдары жариялайды. Міне, ұлтшылдар, қарандар, Қазбек есесі мәселені көтеріп жатыр деп. Көтеріп жатқан ештеңе жоқ, бұл жай көзбояушылық. Алдау бәрі. Осыны түсінуіміз керек ағайын. Ал осыны түсініп бәрін меңгерсеңіздер, онда түсінесіздер. Бізде мына елде бірақ жол бар. Мына тығырықтан шығатын халық таңдау партияның идеясын қолға алып, қолдап халық таңдау партияның туынасында жиналайық та, біз мына жүйеге соққы берейік. Революция жасамай, біз мынау нені шеше алмаймыз алдымызда тұрған мына мәселелерді. Біреуін де шеше алмаймыз. Біз шешпек түгілі маңайына жолап келе жатқан жоқпыз. Ағайын, бүгін хабар келіп жатыр елден Фейсбукта 120 грамм май, кәдімгі сары май заводта шығаратын, 800 теңге тұрады дейді. Оны кім шешеді? Мынадан сұрасаң, Алланың қолында дейді бәрі. Мыналар жымиып қашып тұрады. Кім? Мынау Қазбек Иса ма нететін? Әлде мынау Қошанов па КГБ-ның жаңағы агенті? Кім? Тоқаев Сүмелек па? Ешкімде. Бізде бағдарлама бар. Қалай біз мәселелерді шешеміз? Ең бірінші, мінекей халық таңдау партияның ұстанымы қандай? Біз азаттыққа, тәуелсіздікке ие болуымыз керек. Шекараны бекіту керек. Мына сұмыралардың бәрін жаңағы парламент мүшесі алдыңғы кәдіргі бәрі сатқындар КГБ агенттері тұтқынға алыну керек та, жаңадан билік жаңағы халық таңдау партиядан жаңағы парламентті қолға алу керек та, шекараны жабу керек. Ресей мен Қытаймен жауып тастау керек та, сосын біз өзіміздің саясатын жүзеге асырамыз. Бағдарлама бар. Қалай не істейтінін. Бізде ғана бар. Ешкімде жоқ. Сондықтан мынау журналистер балалар сияқты жүгіріп ентігіп айтшы не істейсіңдер бүйтесің не дейді бұлар айтатын ештеңе жоқ араларында жаңағы бар сөйлей алатындар Абзал Құспан нелер сияқты жаңағы кім Қарақат Әбден бірақ сіздер оларды сөзге ұстай алмайсыңдар кейбір адамдар сондай тілге шешен сен оны сол Заитовты ал жай мылжыңдап боғын езіп отырады сен оны тығырыққа тіре алмайсың бірақ сен оған сөйлегеннен тілдің шешендігінен ешқандай пайдасы жоқ. Және де болмайды. Бұлар КГБ, ФСБ агенттері. Осыны түсініңіздер. Мына толық парламент. Мына кім қараңыздар, маңызы жоқ екен ролі. Жариялады ғой кімге халық партиясы дейді, народная партия деген ана сепаратистер. Ермұхамед Өтісбаев 5 орын бөлінді ма? Ол кірген жоқ парламентке. Не үшін? Ол білет ол жерде олар ештеңе шешпейтінін. Жай отырады жаңағы шалбарларын не сырып былай дауыс беріп ешқандай не жоқ бір идеялар бір ақылдасу кеңесу дауласу жоқ бұлар өліктер саяси өліктер бұлар зомби оловянный солдатик деген түсінік бар сондай тұр десе тұрады отыр десе отырады болды сондықтан олардың артынан жүгіріп айтып берші оны уақыт кетіріп ал оның сыртында бұлардың идеологиясын қазір бұлар шығады клоундар мінекей халықтың парламенті біз деп дебат жасатып қараңыздар Инга Иманбай кіммен кеше мысалы анау Бапи КГБ агенті КМБ агенті Мамай КМБ агенті енді бұлар бір бірімен қырылыстырып кім Инга Иманбай шықты Бапимен Бапи өтіп кетті бұл дауласып жатыр да тайжанмен дос болып бір не болып тұр команда сияқты еске келмейді ғой негізінде былай логикаға сәйкес емес қой міне достар көп сөз бос сөз қорытынды шығарыңдар ешқандай сайлау емес барлығы КГБ-ның сценарийі бойынша халықты алдап сулау билік ақиқат мыналарда ал сіздерге беріп жатқан жалған мінекей оппозиционерлер біреу жалған парламент оларға қарсы жалған оппозиция сөйтіп алдап сулап жүре береді аңқау елге арамза молда деген осы болады мінекей ақпаратты алдыңыздар түсінуің керексіздер бұлардың артында не тұрғанын тоқаев ештеңені шешпейді
үкімет ештеңені шешпейді, парламент ештеңені шешпейді. Өзгеріс жасаймыз десек, жол біреу ғана. Халық таңдау партияның қатарына кіріңдер. Жаса қазақ, еркін қазақ. Тағы да қайталайын, ағайын, бізде мына қалай мына жүйені жығатын, иә, түсінік бар, тәсілдер бар, білім бар. Және де ертең билікті қолғаны қалғаннан кейін қалай экономиканы көтереміз, ішкі саясат, сыртқы саясат қалай жүргіземіз деген толық бар бағдарлама жазылған. Ол бағдарламаға мен айттым 3-5% мына идеялардың барын. Иә. Оның өзі үлкен көрсеткіш мына бағдарлама. Мыналарға қарағанда бұларда ешқандай бағдарлама бір парақта жазып бере алмайды, себебі Шариковтер шетінен. Осы айтарым. Жақсы, қош сау болыңыздар.